Балаларым, мен өз өмірімде бақытты болдым. Енді аналарыңды көруге бара жатырмын. Көп қайғырмаңдар, иә ма? Әке. Тұра тұрыңдар. Мұрат, сен үлкен ұлымсың ғой. Мен ана көлігімді саған қалдырам, иә ма? Ай, абайлап айда тек, иә? Жақсы, әке, уайымдамаңыз. Қайрат, сен кенже баламсың ғой. Саған анау банкта 7 миллион теңге бар. Саған қалдырам. Енді анау тезірек жақсы қыз тауып үйленіп ал. Иә ма? Иә, иә, әке, міндетті түрде үйленем. Бека, ау, әке, тыңдап тұрмын. Сен енді ортанша баламсың. Саған сенем. Мен саған бар ғой, анау банкте 7 миллион теңге қарыз алдым ғой. Сол ай сайын төлеп таста, иә ма? Ұмытып кетпе, қарызбен кетіп қалмайын құрсын. Сосын анау тағы көлік бар ғой, соны соғып тастағам. Соның 2 миллион теңге беру керек соны жасатуға. Соны да әйтеуір бір амалын тауып төлеп таста, иә ма? Жақсы, әке, рахмет. Ал мынау қала ортасындағы 200 миллион теңге тұратын пәтерді анау әдемі Митбекеге берем. А, әке, Митбекесіне папа бізге ше. Ей, шешең түссе. Ей, мен осы күнге дейін больницада жатқан кезде біреуің келіп қасыма келіп қарадыңдар ма? А? Мені мынау Митбеке дейтін бар емес пе, қасымда болып емдеп, ана дәрілерімді беріп, ей, туалетке барудың өзі бар емес пе? Қиын маған дәрет сындырудың өзі. Соның бәрі, проблеманың бәрін шешіп берген осы Митбекеден айналып кетейін. Осы 200 миллион теңге квартира саған, жаным әшейін. Осы Митбеке бар емес пе? Ересектерге арналған Сейва жөргегін алып берді. Әй, зәр ұстай алмайсың ғой, әй, әжетханаға бара алмаймын, мен сиіп қоя беремін бұтыма. Сол мен сияқты осындай кәрі кісілерге, операциядан кейін созылмалы аурумен ауыратын адамдарға арналған ең ыңғайлы нәрсе. Сендердің бірің маған осындай алып бере алмай жүрсіңдер. Қаяқтың квартирасы сендерге? Әке. Сіздердің әкелеріңіз геморрой операциясын сәтті өтті. Ертең үйге шығасыздар. Неге жылап тұрсыңдар?